Енді Шерхан, дәл қазір білесің бе? Хабарстар республикалық жобасының марапаттау рәсімін жасасақ. Қалай қарайсың? Енді біз ол үшін ортаға таңғы хабар таңдық сазды бағдарламасының продюсері Ілияс Башар ұл Ысқақ Мырзаны ортаға шақырайық. Құрмет қошеметтеріңізбен студиямыздың төрінде Ілияс Ысқақ. Бағдарламаның жетекшілері, продюсерлері Гүлнұр ханым мен Шынарапайды ортаға шақырсақ. Керемет ду қол шапалықтарыңызбен ортамызға, студиямыздың аруларын шақырайық. Осы бізге билеп шығыңдар деп айтады, сіздерді билеп шығыңыздаршы осы. Қане, келіңіздер. Рахмет, Ілияс аға, енді осы хабарсыздар байқау жайлы бір қысқаша мағлұмат беріп өтсеңіз. Рахмет, құрметті көрермендер. Біріншіден, мына ескі жыл, есір кезін жаңа жыл жарылғасын деп келе жатқан жаңа жылдарыңызбен шын жүректен өз атымнан және осы ұжымның атынан және хабар телеарнасының ұжымы атынан құттықтағым келеді. Келе жыл бәрімізге жақсылығымен, табысымен, молшылығымен келсін. Ал енді біз осы таңғы хабар жобасын эфирге шығарғалы бері мінекей 10 айдың жүзі өтті. 29 наурызда біз алғашқы рет эфирге жол тартқан болатынбыз. Осы уақыт мерзімінде көптеген көрермендердің көзайымына айналып үлгерді деп ойлаймын. Ал енді біз биыл тек қана осы хабарстар емес, оның алдында біз ұлағатты ұстаз байқауында өткізген болатынбыз. Мына ұстаздар арасында оларды ұлағатта, оларды көрсетіп, халыққа таныстырған болатынбыз. Енді осы 2-3 айдың шамасында хабарстар жобасын қолға алдық. Сөйтіп, еліміздің түкпір-түкпірінде жүрген, өзінің өнері бар, бірақ танылмай жүрген, көріне алмай жүрген небір саңлақтар бар. Мынау қазақта айтатын сөз бар ғой, жаңағы әу демейтін қазақ жоқ деп. Сондай халықтың арасында өзінің талантын ашамай жүрген қаншама өнерпаздарымыз бар. Мен соларды біз халыққа танытайық, көрсетейік, бұлақ көрсін көзін аш деген қазақты. Мен сол мақсатта осы жобаны қолға алған болатынбыз байқауды. Сөйтіп осыны ұйымдастырдық. Енді бүгін соның мәресіне жетіп отырмыз. Керемет, олай болса жеңімпаздарды ортаға шақырайық. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай ұйымдастырылған хабарстар республикалық байқауының эстрада номинациясы бойынша бас жүлде жеңімпазы Жексенбаев Нұрсұлтан Сәндібайұлы марапатталады. Керемет. Жексенбаев Нұрсұлтан Сәндібаев. Біз эстрада өзі үш номинация бойынша байқауды өткіздік. Эстрада және халық әндері ұлт аспаптары номинациясы бойынша. Осы эстрада номинациясымен біздің Нұрсұлтан бірінші орынды жеңіп алып отыр. Ақтаудан келіп отыр. Біз енді Қазақстанның түкпір-түкпірінен осы өнерпаздарды іздедік. Сол жеңісімен құттықтағымыз келеді. Рахмет. Табысты болсын. Рахмет. Сонымен қатар біздің ақшалай сыйлығымыз бар. Ал, Нұрсұлтан, азды болса көптеп көресің. Рахмет. Керемет. Қаза, керемет, жеңіс құтты болсын. Рахмет, рахмет. Келесі. Әрмен қарай. Енді бізде жалпы осы байқауды өткізген кезде өздеріңіз жақсы білесіздер. Кәдімгідей көптеген көрермендеріміз қатысты. Сонымен қайырлы таң қазақ елі, мынау келе жатқан жаңа жылымыз құтты болсын, берекелі жыл болсын.
Жалпы енді хабарсыр байқау, осы байқау жөнінде айтатын болсақ, бұл байқауға қатысқан біздің көрермендеріміз өте көп болды. Шын мәнісінде бұл байқаудың жеңімпаздарын таңдау бізге оңайға соққан жоқ. Сондықтан да енді келесі осы номинация бойынша жеңімпазды анықтайық. Яғни тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай ұйымдастырылған хабарсыр республикалық байқауының халық аспаптары номинациясы бойынша бас жүлде жеңімпазы Пазыл Тұрсынай Әлібекқызы. Ал үшінші номинация бойынша, құрметті көрермен, келіп жеткен жаңа жыл құтты болсын, баршаңызға бақыт, денсаулық, молшылық алып келсін. Үшінші номинацияны айтатын болсам, Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай ұйымдастырылған хабарсыр республикалық байқауының дәстүрлі ән-жыр номинациясы бойынша бас жүлде жеңімпазы Тәженов Қайрат Ақжолтайұлына берілді. Келіңіз. Құттықтаймыз, жеңіс құтты болсын, мінекей ортаға тұрыңыз. Сіздің сыйлығыңыз. Марапатыңыз құтты болсын. Осы орайда айта кететін, жалпы біз үш номинациядан басқа көптеген бізге қатысушылар болды, 200-ден астам. Солардың ішінде таңдау әрине өте қиындыққа соқты. Сондықтан да біз көрерменге де қалдырдық. Көрермен көзайымы атты номинацияны таңдаған болатынбыз. Оны арнайы Instagram парақшасына салып, ең көп үліппіл және қаралым жинаған көрерменге бұйырылған болатын. Бұл жерде бізде 15 мыңға жуық қаралым жинап, мың жарым үліппіл жинаған Ибраимова Ұлжан Ерланқызына көрермен көзайымы номинациясы бойынша біз осында бір шақырсақ, келіңіз. Ой, бәрекелді! Тамаша! Диплом құтты болсын! Қандай керемет! Құрметті марапат иелері, марапаттарыңыз құтты болсын! Сыйлығымыз бар! Сыйлық? Сыйлығын табыстасақ көрермен көзайымына. Кәнекей! Рахмет, енді сыйлық келем дегенше, Ілясаға енді өзіңіз бір қорытындылап жіберсеңіз. Тоқсан сөзің тобықтай түйінен түйінгі түйі ғой. Біріншіден осы біздің байқауға қатысқан талапкерлерге көп рахметімізді айтқымыз келеді. Және бұл байқау осымен тоқтап қалмайды. Келер жылда бұл жалғасын табады. Және биылғы жылдан гөрі көлемдірек және ауқымды болады деген өзімізде жоспар бар. Сондықтан құрметті көрермендер, таңғы хабар бағдарламасын жіберіп алмаңыздар, көріңіздер және осын біздің байқауға қатысыңыздар. Алдағы уақытта да біз өзіміздің хабар арнасының, таңғы хабар бағдарламасының жұлдыздарын бірге анықтайық сіздермен. Сөйтіп хабар стар дегеніміз және хабар жұлдызы ғой. Сол хабар жұлдызын анықтап халыққа танытайық. Талантты жастарымыздың жолын ашайық. Сіздермен біз әрқашанда біргеміз, таң хабар, таң атпай сіздермен бірге жұмыс жасауға дайын. Жақсы күндерде жолыққанша аман сау болайық. Рахмет көп-көп Ілясаға, енді құрметті марапат иелері, өздеріңіз көріп отырғандай, көрермен көзайымына айналған Ұлжан қарындасымызға таң хабар бағдарламасының атынан ұялы телефон, қазір енді әлеуметтік желінің дамыған заманы, онымен қоса таң хабар бағдарламасының бір ерекшелік, біз инста парақшада да отырамыз, сол жерге осы ұялы телефонмен инста парақшамызға кіріп, көрерменге құттықтаймыз. Сондайда біз тағы да жеңімпаздарымызға осындай арнайы жасалынған статуэтіміз бар. Мына жерде хабар арнасы, таңғы хабар бағдарламасы, хабарсыр. Осыны өздеріңізбен бірге ала кетесіздер туған жерге. Енді біздің жеңімпаздар шын мәнінде бұл ақшамен 300 мың теңгемен ғана шектелмей, алдағы уақытта өнерлерін ары қарай дамытса, бұйыртса. Жеңіс құтты болсын! Сіздерге әрқашан шығармашылық табыс тілейміз. Құттықтаймыз. Құрметті марапат иелері, келіп жеткен 2022 барыс жылы сіздерге тек қана шығармашылық табыстар алып келсін.